Ал енді әңгімемізді дастархан басында жалғастырайық. Тағы да қойылмаған сұрақтарым бар еді. Алыңыз, ер азаматсыз ғой. Сіздің үлкен сахнадан 10 жылға көрінбей кетуіңіздің себебі әртүрлі деп айтып жатты ғой адамдар болжап. Ол жерде енді себеп көп. Мысалға, мына жағдай осының осындай деген менде бірақ осындайдың себебінен болды деген оқиға жоқ менде. Менде себеп көп. Айналдырып әкеп ән жазуға, қайтадан шығуға талпыныс келіп, қайтадан сол өнерге, қайтадан белшемнен кіріп кеттім. Қазір Аллаға шүкір, жақсы. Осы қызым бір жағынан себепкер болды маған өнерге ән жазуыма. Үйде отырып, папа осы неге ән жазуға кеттің, сіздің әндеріңіз сағынып кеттім деп бастады. Сонымен шынында да дәл осы жерде жатқам ғой. Папа неге ән жазуға? Иә, папа неге ән жазуға кеттің? Сіздің әндеріңізді сағындым, ән жазыңызшы деді. Сосын шықтым да студияға бардым да. Қуат Әбіліп деген бауырымыздың Өмірге сыр деген әні тұр екен как раз. Соны жазайын ба, жазбайын ба деп өзім ойланып жүрдім. Сол әнді алдым да студияға бардым да сразу дауыс жаздым. Жаңағы әні төспесін сыз ат көңілге, ғашықпын мына өмірге. Лаулауға қақым бар шығар, қақым жоқ. Сөнуге деген ән жаздым да. Содан кейін алып келдім дағыны, тыңдаттым. Екеуі тыңдап, ой күшті, керемет, керемет деп екеуі шабыт беретін осы екеуі ғой маған. Шабыт берді, содан ертесіне тағы барып бір екі әндер жаздым. Одан тағы әндер жазып бастадым. Енді Алла қаласа, Алла тоқтатпаса, өзіміз тоқтамаймыз деген ойдамын. Енді шынымен де сөздің шыны керек. Халық сізді жақсы көреді, сіздің сондай бір қарапайымдылығыңызды. Жаңа айтып жатырмын ғой, көбісі уайымдап қалды. Шынымен де үлкен сахнадан кетсе де тойлардан да көрмей қаламыз ба, мүлдем әндерін естімей кетеміз ба деген сияқты уайым болды. Бір жағынан сіздің жаңағы жол апатына түскенін біледі. Одан кейін тағы бір жаңа денсаулығыңызбен байланысты бір әңгімелер болды. Ота жасалды деп естідім. Иә, мына мойында қазір сол темір бар. Иә, осы авариядан қалған дүние ғой. Қазір мына жерде темір бар мойнымда. 5 жерінен шұрыппен қатырылған. Сол авариядан кейін қалай қойылды, солай мәңгілікке қалама ол, алып тастай алынбай ма? Негізі врачтар алып тастады деген, уже бір шамалы бір-екі жылдан кейін алып тастады деген. Кейін барып сұрасам, алып тастайын ба деп, или алмай қойсам бола ма деп. Алып тастаған күнде қалай болады, алмаған күнде қалай болады деп сұрай бердім. Алсаң да, алмасаң да саған тек күтім керек өлгеніңше. Мойныңды мысалы былайынан балармен қысып, күресіп, ойнауға болмайды, алып тастаған күнде де. Онда несін аламын деді. Шірмейтін темір ғой енді. А былай күнделікті өмірде ешқандай кедергі келтірмей ме? Кедергі келтірмейді. Тек қана кейде машина айдап зар өлем бір 1000 км, 2 км Түркістан сияқты жаққа жолға шығамын ғой. Сондай кездерде қатты білінеді. Шаршаймын ғой. Шаршаған кезде мына мойным былай қарай бұрылмай қалады. Тамағыңызға салынғаны қалай деймін де, өзіңіз әншісіз. Сол жағынан мысалы сізге ота жасалғаннан кейін сіз өзіңіздің есіңізді жидыңыз. Осындай ота жасалды, осылай болуы мүмкін деген сияқты болжамдар жасалған кезде сіздің ішіңізде бір қорқыныш үрей болған жоқ па? Одан бұдан былай қалай ән салам деген? Жоқ, менде ондай қорқыныш болған жоқ. Өзім как раз сол кезде жаңағы бір депрессия сияқты сондай бір дүниеде жүргем. Врачтар айтты, дауысы өзгеріп кетуі мүмкін, дауысы шықпай қалуы мүмкін, бұзылып кетуі мүмкін. Ол кезде енді сөйтіп жүрген кез ғой, жарайды не болса да көрерміз деген тәуекелмен жасаттық. Бірақ Аллаға шүкір, бірақ дауысымның ешқандай әсері, өзгерістер қатты болған жоқ. Тек жаңағындай шаршаған кезде кішкене ауырады, болды, басқа ештеңесі жоқ. Жол апатынан тек қана сол жерге ота жасалды, басқа аман. Басқа жер аман, иә, тек осы жұлын ғана бір несі былай сынған ғой, сүйек сыртқа қарай. Сол жердің орнына темір жабыстырып соны қойды, болды. Сол күн сіздің есіңізде шығар әлі күнге. Иә, әрине, енді ол енді мәңгілік есте қалатын күн болды ғой.